Терроризм актісі. Терроризм актісі адамдардың өміріне қауіп төндіру, мүліктік залал келтіру, не қоғамға қауіпті, өзге де салалардың туындау қаупін төндіретін жарылыс жасау, өрт қою, және де өзге де әрекеттер жасау немесе қорқыту. Егер көшеде және қоғамдық орындарда терроризм актісі орын алса, терроризм актісі немесе жарылыс болған жерге бармаңыз. Мүмкіндігінше оқиға болған жерден аулақ болуға тырысыңыз және жақындамаңыз. Қарулы қақтығыс немесе қауіпті жағдай орын алса, дереу жерге жатыңыз. Басыңызды қолмен жабыңыз. Құқық қорғау қызметіне хабар беріңіз. Мүмкіндік болса, зардап шеккендерді құтқарыңыз. Ағаштар, бағаналар, электр желілерінің құлауынан сақтау мақсатында нейтралды аумаққа бару немесе қорғану. Көп қабатты ғимараттардан аулақ болыңыз. Егер ғимаратта терроризм актісі орын алса, тез арада еденге жатыңыз. Басыңызды бүркеңіз. Терезелерден, шкафтар мен сөрелерден және басып қалу қаупі бар заттардан аулақ болыңыз. Лифтіні пайдаланбаңыз және эвакуациялық жағдай орын алса, нұсқамаға сәйкес әрекет етіңіз. Қандайда бір әйнекпен қапталған жиһаз, қабырғалардан қашықтықта болыңыз. Адамдарды кепілге алу жағдайы орын алса, үрей мен дүрбелеңге бой алдырмаңыз. Сабыр сақтаңыз және айғайламаңыз. Өздігіңізше келіссөз жүргізбеңіз. Қылмыскерлерге қарата өшпенділік іс-әрекеттерін жасамаңыздар. Мүмкіндігіңіз болса, жаныңыздағы адамдарға көмек қолын созыңыз. Асығыс шешім қабылдамаңыз. Күмәнді іс-әрекеттер жасамаңыз. Ескерту: терроризм актісі, яғни жарылыс жасау, өрт қою немесе адамдардың қаза табуы, елеулі мүліктік залал келтіру, не қоғамға қауіпті, өзге де зардаптардың туындау қаупін төндіретін өзге де әрекеттер жасау. Егер бұл әрекеттер қоғамдық қауіпсіздікті бұзу, халықты үрейлендіру, Қазақстан Республикасы мемлекеттік органдарының, шет мемлекеттің немесе халықаралық ұйымның шешімдерін қабылдауына ықпал ету, соғысқа арандату, не халықаралық қарым-қатынастарды шиеленістіру мақсатында жасалса, сондай-ақ аталған әрекеттерді дәл сол мақсаттарда жасау қатерін төндіру, мүлкі тәркіленіп 6 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады.